Үйге қонақ келетін кездегі ең оңай тамақ түрімен бөлісетін боламын. Қамыр ашытып, осылай дөңгелек етіп, оны кесіп, және де көріп тұрғандарыңыздай екінші түрлі етіп, осылай бауырсақтарды жасап, қызып тұрған майға жақсылап тұрып, қызарғанша пісіріп алдым. Ол кісілер күнде ауылда ет жеп жүрген шығар деп енем айтқандықтан басқаша бір тамақ жасайын дедім. Ең алдымен етті, оның үстіне жуаны, етім негізі тұздалған, бірақ үстіне тұз салуға ұмытып кетіппін. Тұзы мен бұрышын салып, сосын жуамен етті араластырып жібердім. Келесі кезекте сәбізін салып, оның үстіне де тұз бен бұрыш септім. Картопты салдым. Әрбір слойына сосын тұз бен бұрышты салып отырдым. Мына жерде менде қатырылған болгарский перец, оны да салдым. Ең соңынан бетіне капустаны салып, осылай барлық көкөністерімді жаптым. Бұл тамақты ең алдымен 2-3 минут астын қатты отта қыздырып аламыз. Содан соң өте баяу отта 2 сағат пісіреміз. Тамағым пісіп жатқан кезде мен үйді жақсылап тұрып жинап алдым. Содан соң дастарханды дайындауға кірістім. Бұл витаминный салаттарды күйеуім жасауға көмектескен. Біреу майонезбен, екіншісі майонезсіз. Өзім пісірген бауырсақ, өзіміздің бау-бақшада піскен жемістер, өзімнің қолымнан шыққан осындай ащы салат. Дастархан дайындап болғаннан кейін қонақтарымыз да келе бастады. Тарелкаға бірінші асқабақтарды, содан соң көкөністерді, ең төбесіне ет пен шөптерді салдым. Тамақ та, салат та бәрі өте дәмді шықты. Ал енді ол кісілердің әкелген заттарын көрсетейін. Осындай 2 түрлі шоколад және де құрт. Ұлымызға осындай қызыл сумка алып келді, және де бір нәрсе алып берерсін деп ақша берді. Ал сумканың ішін ашып көрейік. Бұл сумканың іші толған тәттілер екен. Біздің ол кісілерге берген сыйлықтарымызды видеоға түсіруге ұмытып кетіппін. Всем пока!